you doing? Сәлематсыздар ма, қалай жағдайларыңыз? Менің видеомды тегін сіздерге беріп отырған сабағымды қарамас бұрын, менің еңбегімді бағалай отырып, лайк және подписканы ұмытпаңыздар. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз бұл present perfect continuous. Я білем, бұл түсінбейтін, не қылған present perfect және сонымен қатар continuous. Бұл немене деген сіздерде көбі түсіне бермейді. Қазіргі таңда көп айтады, present perfect continuous'ты түсіндіресіз, мен түсінбей жатырмын деп. Бұл шынымды айтсам өте оңай тақырып, ешқандай да қиындығы жоқ. Сондықтан мен бүгін сіздерге present perfect continuous'ты түсіндіруге жөн көрдім. Алдымен грамматиканың структурасын, яғни қалай сөйлем құруды үйретпес бұрын мен сіздерге present perfect continuous'тың жалпы не үшін керек екенін айтқым келіп отыр. Present perfect'ті біз білеміз, да? Present perfect бұл біздің іс-әрекетіміз осы жаңа аяқталған кезде айтамыз, біз өзімізді мақтанып, да, мен осындай істедім, мен осы жаққа бардым, да, немесе мен осындай киім алдым, мен осыны жедім деген сияқты бір нәрсеге мақтанатын болсақ, сол кезде айтамыз, for example, I have eaten sushi, да, for many times, да, көп рет мен деген суши жедім деген сияқты, немесе I have read Абай жолы деп, да, мен Абай жолын оқыдым, немесе I have been to America for 4 times, да, мен деген 4 рет Америкаға барып келдім деген сияқты. Яғни, егер де біздің өміріміздегі мақтанарлық нәрсенің бәрін айтатын болсаңыз, оны present perfectпен айта берсеңіз болады. Енді present perfect continuous. Present perfect continuous'ты мен өзім көп зерттеген болатын. Сондағы мен көз алдыма келген бұл жылауық баланы немесе күні бойы, өмір бойы өмірге түңіліп көз алдыңызға как всегда жалып айта беретін адамдарды елестете берсеңіз болады. Яғни present perfect continuous бұл жылауық адам болып табылады, ал present perfect бұл мақтаншақ адамның рөлін атқарады. Мысалға келтіретін болса, present perfect continuous бойынша, да, мен күні бойы кухняны жинап шықтым, яғни қашан қалай жинап шықтым, күні бойы, да, как долго, қалай ұзақтылығы бойынша, яғни present perfect continuous іс-әрекеттің ұзақтылығына акцент қойылады. Present perfect ол аяқталғанына акцент қойылса, present perfect continuous ұзақ болғанына, мысалы, түні бойы жаңбыр жауып шықты, немесе кеше түнімен ол жылап шықты, түні бойы ана сериалды көріп шықты, міне, кстати. Ана сериалды көріп шықты, корейский сериалды, да, немесе түні бойы ол жылап шықты, немесе олар демалыс бойы футбол ойнап шықты деген сияқты. Яғни, мына жерде бойы деген for немесе all барлық бүкіл деген, бүкіл күні бойы, да. Сонда all day күні бойы, all night түн бойы. Негізі орысша былай аударылады, всю ночь, весь день деп аударылады, бірақ біз оны барлық күн, барлық түн деп айта бермейміз, оны түні бойы, күні бойы деген мағынада айтамыз. Яғни, мына жерде for деген сөз бар, ағылшын тілінде ол бойы деп аударылады. Сіз сонымен шатастырып алуыңыз мүмкін. Егер сіз түні бойы деп айтсаңыз, all night деп айта берсеңіз, for night деп айтпаймыз. For night ол түнге деген мағынада аударылады, окей? Енді қараңыз, мен былай айтамын, it is autumn at the moment, yeah? Бізде қазір күз болып жатыр. Енді I can say, it has been raining all day. Күні бойы жаңбыр жауып шықты деген мағынаны білдіреді. It has been raining. It has been raining all day. Күні бойы жаңбыр жауып шықты деген мағынаны білдіреді. Немесе, былай айтамыз ғой, жаз бойы мен сериал қарап шықтым. Мен ешқандай да бір пайдалы ештеңе істеген жоқпын. I have been, қараңыздар, мен структурам қалай, уже структураға кетіп жатырмыз ақырындап. I have been, қарау, это watching, немесе seeing. I have been seeing Korean drama series, кәріз дорама сериалдары, да, немесе Korean drama. Уже дорама ол сериал деген мағынаны білдіреді. Сондықтан I have been seeing Korean drama all summer, бүкіл жаз бойы. Сонымен қатар all деген сөзден басқа, сонымен қатар present perfect continuous'тың тағы бір уақыт көрсеткіш сөздері, бұл recently, соңғы уақытта, lately, тоже соңғы уақытта деген мағына, яғни соңғы уақыттары деген мағынаны білдіреді. Recently бұл соңғы кезде деген сияқты мағынаны білдіреді. Сонымен қатар for-дан кейін, for 6 months, 6 ай бойы, да, for example, I have been living in Almaty for 6 months. Мен 6 ай бойы Алматыда тұрып келемін деген мағынаны білдіреді. Мына жерде бір спорный нәрсе бар. I have been living for Almaty. I have been living in Almaty.
for 6 months деп айтуға болады. Бұл да дұрыс. Сонымен қатар параллельно осы сөйлеммен қатар мен былай да айтуға болады. I have lived in Алматы for 6 months. Екеуі де дұрыс болып табылады. Екеуі де абсолютно бірдей аударылады. Сонымен қатар live және де сонымен қатар дәл сондай аударыммен work да бар. For example, she has been working for British company for many years. Көп жылдар бойы ол Британда компанияда жұмыс істеп келеді деп аударылады. Сонымен қатар дәл абсолютно осы мағынада мен былай айтамын. I have worked for British company for many years, for years деп айтамын. Яғни көп жылдар бойы ол Британда компанияда жұмыс істеді деген мағынаны білдіреді. Or I can say, мысалы бір адамды көресіз да, сіздің танысыңыз, байқайсыз, соңғы кездері ол көп тамаша кеткен сияқты да. Соңғы кезде recently да. You have been eating a lot recently. Соңғы уақыттары сен тамақты көп жеп кеттің ғой. You have been eating a lot recently. Немесе, you know, I'm preparing for exam. Да, мен экзаменге дайындалып жатырмын. And I have been studying all day really hard. Да. Мен өте қатты, қазір күні бойы мен өте қатты сабақ оқып шықтым, яғни емтиханға дайындалып жатырмын. I have been studying all day. Мен күні бойы сабақ оқып шықтым деген мағынаны білдіреді. Тағы да бір бағана айтқанда, яғни ол түні бойы жылап шықты дегенді қалай айтамын. For example, I can say, she has been crying all night. Ол түні бойы жылап шықты. So her eyes are red. Оның көздері қызарып кеткен. Her eyes are red. So she has been crying all night. Ол түні бойы жылап шықты деген мағынаны білдіреді. Or maybe қазіргі біздің бүкіл қазақстандағы, наверное, проблема. I have been learning English for 3 years. 3 жыл бойы ағылшын үйреніп кетті ғой, мұны қашан бітеді өзі. Яғни мен не істеп тұрмын, мен мына жерде арызданып тұрмын да, жыным келіп тұр. Неге мен 3 жыл бойы ағылшынды әлі үйреніп кеттім, but I don't have any results. Әлі результатым жоқ. Егер де мен I have learned, кешірім сұраймын. I have learned English for 3 months десем, яғни for 3 months керек. For 3 months, яғни мен 3 ай бойы оқыдым, біттім, міне результатты көріп тұрмын деген мағынаны білдіреді. Ал егер I have been learning English, яғни мен әлі де оқып кеттім, 3 жыл болды оқып жүрген, яғни мен арыздан кеттім, қашан мен ағылшынның түбіне жетемін деген мағынада қолданылады. Also I can say, бағана мен айтқан, I have cleaned my kitchen all morning. Таңертеңнен бері мына кухняны тазалап жатырмын. Қашан бітетін мына? I have been cleaning the kitchen all morning. Таңертең бойы ағылшынды оқып жатырмын. Кухняны тазалап жатырмын деген сөз. Егер де мен кухняны тазаладым, және бітірдім, мақтанып айтырдым, I have cleaned my kitchen. Мен кухнямды бітірдім, аяқтадым, тазалап болдым деген мағынаны білдіреді. Яғни present perfect continuous, ол бұл duration да, ұзақтылығына, қаншалықты менің іс-әрекетім ұзақ уақыт алғанына акцент қоятын болса, present perfect оның аяқталғанына, яғни it has been finished, да, ол бітті, аяқталды. Or I can say, I have been cooking all day. I'm incredibly tired and hot. Да? Мен күні бойы тамақ пісірдім, мен ыстықтап тұрмын, өте ыстықтап тұрмын, және шаршап тұрмын деген мағынаны білдіреді. Or you can say, давай былай айтайық, тағы да бір мысал келтіре жүрейін. She has been going to the cinema for every weekend for years. Ол әр апта сайын кинотеатрға баратын, көп жылдар болды, әр апта сайын ол барып тұрады. She has been, мен қазір айтып жатырмын, әлі де барады. Ол әлі тоқтатқан жоқ баратын, әлі де барады, бірақ 2 жыл бойы әр апта сайын, every weekend, әр демалыс сайын, да, суббота, воскресенье, значит, әр демалыс сайын ол неге кинотеатрға барады дейді. Немесе былай айтуға, I have been sleeping for 10 hours. 10 сағат бойы ұйықтадым мен. Білесің ба екен? No, maybe I can say, I have been sleeping all day. Күні бойы ұйықтап шықтым деген мағынаны білдіреді. Немесе енді нені айтайын, болымсыз немесе
сұраулы сөйлемдерін айтатын болсақ, сұраулы сөйлем көбінесе жаңа айттым ғой, ұзақтығына мән береді деп, сол кезде бізге қаншалықты ұзақ деген сөз сұрақ келеді, how long деген. For example, I can say, how long have you been working here? Қашаннан бері сен мұнда жұмыс істейсің деп аударылады. How long have you been working here? Or I can say, how long have you been doing this homework, this exercise? Қашаннан бері сен қанша болды мына нені жаттығуды істеп жатырғаныңа? How long have you been sleeping? Қаншалықты ұзақ, сен қашан болды ұйықтап жатырғанына, қанша сағат болды деген сияқты, қаншалықты ұзақ болды. Or haven't been working today. Бүгін мен дым жұмыс істемедім. I haven't been working today. Бүгін мен жұмыс істемедім деген мағынаны білдіреді. Күні ұзақ бойы жұмыс істемегенмін деген мағынаны білдіреді. Бағана тамақ ішу бойынша былай айтуға, сонымен қатар you haven't been eating well recently. Соңғы уақыттар сен тамақты дұрыс ішпей жүрсің ғой. You haven't been eating well recently. Соңғы уақыттары тамақты дұрыс істемей жүрсің ғой. Or we can say we haven't been exercising enough last time, or maybe lately. Соңғы уақыттары біз ондай жаттығуды керім жасап жүрген жоқпыз да. We haven't been exercising enough lately. Қандай айтсақ болады? We can say they haven't been living here for very long. Ұзаққа тұрмады бұл жақта. Бұл ұзақ уақыт тұрмады. For very long аударылады ұзақ уақытқа деген. Яғни she hasn't been living here for very long. Ол да ұзаққа тұрмады. Немесе егерде жақсы қар жаумады деп айтсақ та, it hasn't been snowing this winter. Осы неде немесе last деген өткен шақ болып кетеді, this winter. Осы жазда онда керім қар жаумады деген сөз. Яғни осындай кете береді. Present perfect continuous, яғни көз алдыңызда егерде адам уақыттың акцентіне қойып және де бір нәрсеге арызданып тұратын болса, ол міндетті түрде present perfect continuous болады. Ал егерде біз мақтанып, мен оны істедім, біттім дейтін болсақ, онда ол present perfect болады. Және де тағы бір нюанс, мына жерде айтып кететінім, бұл сезімге және миға, ойлау процесіне қатысты сөздер present perfect continuous'та, жалпы бүкіл continuous'та қолданылмайды. Мысалы, know, білу. For example, I have known her for years. Мен оны ұзақ уақыт бойы, көп жылдар бойы танимын. I have known her. Мен айта алмаймын, I have been knowing деп айта алмаймын. Немесе, he has loved her for ages. Ұзақ уақыт бойы. Көп болды оны жақсы көретіне, ол көп уақыт бойы жақсы көріп шықты, жақсы көрді. He has loved. He has been loving деп ешқашанда айтпаңыз. Яғни бізде like, hate, know, miss, remember, forget, тағы қандай бар? Қандай? Неге миға және сезімге understand, түсіну, realize, түсіну деген мағынаны білдіреді, тоже. Яғни осындай типтес сөздер ешқашанда неге present perfect continuous'ында қолданылмайды. Егерде осындай неге сезімге және де миға қатысты етістіктер қандай екенін білгілеріңіз келетін болса, мен міндетті түрде сілтеменің видеоның астында мен олардың несін PDF форматында немесе Word форматында сіздерге тізімін қалдыратын боламын. Егерде сіздерге менің видео сабағым тегін сіздер үшін арналған видео сабағым ұнаған болса, достарыңызбен бөлісіңіздер және де лайкпен тіркелуді ұмытпаңыздар. Goodbye. Сау болыңыздар.